Арнама қош келдіңіздер. Бүгін біз Корея елінің пигоди немесе пәнсё тағамын даярлаймыз. Бұл тағамның ерекшелігі қамырына ашытқы саламыз және мантаваркада буда пісіреміз. Өте дәмді болады. Салмасына тартылған ет пен 40 қабатты қосамыз. Дәмі деген тіл үйреді. Онда бастайық. Ыдысқа жылы суды құйыңыз. Ашытқы мен тұзды қосыңыз. Араластырып, ашытқа ашығанша қақпағын 5 минутқа жағатырыңыз. Илеуіштен оныңызды өткізіп алыңызда жұмса қамыр еліңіз. Онды артық мөлшерде салып қоймаңыз. Қамырыңыз көтерілмей қалады. Енді қамырдың беті науа кірмейтіндей жауып, көтерілгенше жылы жерге қойып қойыңыз. Оған дейін салмасын жасай бастайық. 40 қабатты алып, ұзынша жұқалап, соломка қылып тұраңыз. Пиязды майдалап, төрт бұрыштап, кішкентай қып тұраңыз. Сарымсақты өте майдалап тұраймыз. Жарты шай қасық тұзды аламыз, 40 қабатқа қосамыз. Дұрыстап, мыжғылап-мыжғылап араластырып жіберіңіз. Қырық қабатқа тартылған етті, сарымсақты және пиязды қосамыз. Дәмдеуіштермен дәмдейік. Қара бұрыш, кориандр, тұз себеміз. Және кішкене сұйық майды құйып, дұрыстап араластырамыз. Ал салмасы дайын болды. Қамырымыз 1,5 сағатта көтерілді. Мантаваркамызды майлап аламыз. Қамырды бірдей қылып, домалақтап, дайындап алыңыз. Жеке-жеке қатты жұқаламай, кішкене ұн сеуіп, жайыңыз. Салмасын көп қылып, аямай салыңыз. Алдымен ең басын жапсырып аласыз бір-біріне, содан кейін соқсаусақ бас бармақпен көмектесіп, өріңіз. Салмасы аз болып жатса, салыңыз. Қамыры өте жұмсақ болады, жаюға да ыңғайлы. Оқтаумен жайған кезде шеттерін жұқалап жайыңыз. Салмасын салып өрген кезде қалың болмай, дәмді жақсы болып тұрады. Пигодиларыңызды мантаваркаға салғанда алшақ-алшақ қойыңыз бір-бірінен. Өйткені піскен кезде олардың көлемі ұлғаяды. Бір-біріне жабысып қалмас үшін алшақ-алшақ қойыңыз. Үлкен отта мантаваркада 40 минут піседі. Соя соусы қосылған кандяй соусын дайындайық. Соя соусына ас көкті, сарымсақты, кориандр, қара бұрыш, қызыл бұрышты саламыз. Және кішкене ғана сірке суын құямыз. Міне соусымыз дайын. Корея елінің пигоди немесе пәнсё тағамы дайын болды. Жасап көрулеріңізге кеңес беремін. Біреуінің өзін жесең тойып қаласың. Сондай тойымды, дәмді, сондай ерекше басқаша тартылған етпен 40 қабат қосылған пигоди. Егер бейне ұнаса, тіркеліп кетіңіздер, сонда менің жаңа рецептерімді жіберіп алмайсыз. Аяғына дейін назарлағаныңыз үшін рахмет, астарыңыз дәмді болсын.